Қайырлы күн, құрметті тіл үйренушілер. Бүгінгі сабағымызға қош келдіңіздер. Сабағымыздың тақырыбы – әлемнің үздік мұражайлары. Сабағымызды әдеттегідей жаңа сөздерден бастайық. Бірге дауыстап оқиық. Асыл тастар – драгоценные камни. Атап өту – отмечать. Алаң – площадь. Бірегейі – уникальный, настоящий. Ескерткіш – памятник. Жаңғырту – обновить. Жинақталу – собираться. Көркем сурет – художественная картина. Қамал – замок. Қайталанбас – неповторимый. Құндылық – ценность. Қолданбалы өнер – прикладное искусство. Мүсін – памятник. Негізгі – в основном. Ғасыр, век, тұспа-тұс келу, совпадать, таңдаулы, избранный, тұлға, личность, топтама, коллекция, шебер, мастер, сәндік қолданбалы өнер, ювелирно-прикладное искусство, сәулетші, архитектор, мойындау, признавать, признать, өскелең ұрпақ, подрастающее поколение, унир тундлары, произведение искусства, үздік мұражай, лучший музей, тамашалау, любоваться, восхищаться. Сөздерді тағы да бір қарап шығыңыздар, таныс емес сөздерді дәптерлеріңізге жазып, жаттап алыңыздар. Жақсы, жазып болсақ, тапсырмаға көшейік. Бірінші тапсырма – сөйлем мағынасына сәйкес сөздерді табыңыз, яғни берілген сөйлемдерді сөздермен сәйкестендіреміз. Біріншісін мысал ретінде орындайық бірге. Белгілі бір халықтың өткен тарихын, мәдениетін білдіретін суреттер, мүсіндер және түрлі бұйымдар сақталатын жер – ол мұражай. Дұрыс, е? Дәл осылай қалған сөйлемдерді сәйкестендіріңіздер. Байқасаңыздар, берілген сөздерді біз бүгін жаңа сөздерде оқыдық. Жақсы, орындап болсаңыздар, бүгінгі грамматикалық тақырыпқа көшейік. Бүгінгі грамматикалық тақырыпымыз талғаулы салалас құрмалас сөйлем. Құрмалас сөйлем – құрамындағы тең дәрежеде байланысқан екі сөйлемнің бірі екіншісі үшін талғау, таңдау мағынасын білдіретін – салалас құрмалас сөйлем түрі талғаулы құрмалас салалас деп аталады. Бұндай сөйлемдер жалғаулық шылаулар «не», «немесе», «я», «яки», «болмаса», «не болмаса», «әлде», «мейлі», «құй» арқылы жасалады. Құрмалас сөйлемнің әр сыңарында жалғаулықтар қайталанады. Мысалы, не ұлттық өнер галереясына, не болмаса қалалық мұражайға барамыз. Бұл жерде не жалғаулығы қайталанып тұр. Келесі. Тура келесің бе, әлде жолдағы ауылға соғасың ба? Грамматика түсінікті болса, грамматика бойынша тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма. Сәйкестендіріңіз, яғни бірінші бағандағы сөйлемдерді екінші бағандағы сөйлемдермен сәйкестендіреміз. Біріншісін мысал ретінде бірге орындайық. Ол ұшақпен ертең келеді. Я болмаса, келесі апта келуі мүмкін.
Б нұсқасын таңдадық. Дәл осылай қалған сөйлемдерді сәйкестендіріп шығыңыздар. Жақсы, екінші тапсырмаға көшейік. Сөйлемдердегі сөздерді орын тәртібіне сәйкес орналастырыңыз. Орындап болсақ, осымен грамматикалық тақырып бойынша тапсырмалар аяқталды. Келесі тапсырмаға көшейік. Оқыңыз, есте сақтаңыз. Бұл жерде мұражай атаулары берілген. Бірге оқиық және есте сақтайық. Тапсырмалар болады. Лувр, ұлттық өнер галереясы, Уфици галереясы, Эрмитаж, Мысыр мұражайы, Ватикан мұражайы. Есте сақтап алсақ, тапсырмаға көшейік. Қалалар мен мемлекеттерді сәйкестендіріңіз. Мұражайларды әр елдің тұсына жазыңыз. Яғни бірінші сәйкестендіреміз, одан кейін мұражайларды жазып шығыңыздар. Жақсы, жаз болсақ, сұрақтарға жауап берейік. Бірінші, сіз мұражайға баруды ұнатасыз ба? Мұражайға өз қалауыңызбен барасыз ба, немесе шақыртумен барасыз ба? Мұражайға бару әуестікке жатады ма? Жоғарыдағы аталған мұражайлар туралы не білесіз? Ол жерлерде болдыңыз ба? Әлемнің тағы қандай мұражайларын білесіз? Жақсы, сұраққа жауап беріп, дәптерлеріңізге жазыңыздар. Жауап беріп болсақ, келесі оқылымға көшеміз. Жоғарыда бағана оқыған мұражайлар туралы толық ақпарат алатын боламыз. Бірге дауыстап оқиық. Әлемнің үздік мұражайлары. Бірінші Лувр. Лувр – қайталанбас өнер туындыларын тамашалау үшін халық ең көп жиналатын Францияның ұлттық мұражайы. Яғни Европадағы ең тұңғыш мұражай болып табылады. Мұражай Сенаның оң жақ жағалауында, яғни Париждің орталығында орналасқан. Луврдың негізгі ғимараты 12-ші ғасырда тұрғызылған. Франция королі 2 августтың қамалы болып табылады. Ал мұражайдың ашылуы француз революциясы етек алған тұсқа, яғни 1793 жылмен тұспа-тұс келеді. Луврдың ең танымал құндылықтары ретінде Леонардо да Винчидің Мона Лизасын, не болмаса көне гректік Венера Милоская мен Ника Самофракийская мүсіндерін атап өтуге болады. Келесі ұлттық өнер галереясы. Бұл көркем өнер мұражайы Вашингтон қаласының ұлттық саябағында орналасқан. Аталған галереяда әлемдегі ең үздік европалық және америкалық шеберлердің туындылары жинақталған. Мұнда сурет, графика, мүсін, акварель, фотосурет, фарфор және сәндік қолданбалы өнер бұйымдарын жалықпастан тамашалауға болады. Келесі Уфици мұражайы. Әлемнің ең таңдаулы әрі ең үлкен көркем сурет және мүсін мұражайы Флоренцияның Уфици алаңында орын тепкен. Мұражайдың суреттер топтамасы Джотто, Симона Мартини, Леонардо да Винчи, Рафаэлия, Микеланджело және
Караваджосынды әлем мойындаған тұлғалардың туындыларымен толықтырылған. Сондай-ақ, Дюрер, Рембрандт және Рубинс секілді неміс, голланд шеберлерінің жұмыстары қойылған. Келесі Мысыр мұражайы. Әлемдегі ең үлкен мұражайлардың кешені. Мұражайда 1400 зал бар, және онда қойылған 50 мың затты көріп шығу үшін 7 шақырым жерді жүріп өту керек екен. Онда көне және қазіргі заманғы көркем өнер туындылары жинақталған. Келесі Мысыр мұражайы. Мысыр мұражайында көне Мысыр өнерінің әлемдегі ең көлемді топтамасы жинақталған. Мұражай тарихы 1835 жылдан басталды. Ал мұражайдың классикалық стильдегі қазіргі ғимараты француз сәулетшісі Марсель Дюноның жобасы бойынша 1900 жылы тұрғызылған. Мұражайда сонау грек роман кезеңінен бергі өнер туындыларының 120 мың үлгісі қойылған. Келесі Эрмитаж. Эрмитаж әлемнің ең үлкен мұражайларының бірі әрі бірегейі. Мұражайда әлем мәдениетінің 3 миллионға жуық өнер туындыларымен ескерткіштері қойылған. Мұражай 1764 жылы құрылған. Негізін қалаушы 2-ші Екатерина болып саналады. Эрмитаж топтамасының құрамында көркем сурет, мүсін және қолданбалы өнер бұйымдары, археологиялық ескерткіштер, нумизматикалық заттар, асыл тастар жетерлік. Жақсы. Бүгінгі оқылым сіздерге қызықты болды деген ойдамын. Енді мәтін бойынша тапсырмаларды орындайық. Сұрақтарға жауап беріңіз. Бірінші, Еуропада қандай мұражай тұңғыш рет ашылды? Ол қайда орналасқан? Лувр мұражайының ашылуы қай оқиғамен тұспа-тұс келеді? Луврдағы туындылардың ең құндысы қайсы? Ұлттық өнер галереясының топтамасында қандай туындылар бар? Уфици галереясында кімнің туындылары қойылған? Әлемнің 3 миллионға жуық туындылары қай мұражайда жинақталған? 1835 жылы ашылған қай мұражай және ол мұражайда қандай туындылар бар? Аумағы 7 шақырым болатын мұражай қай мұражай және ондағы залдар мен туындылар саны қанша? Осы сұрақтарға жауап беріп, дәптерлеріңізге жазыңыздар. Жақсы, жауап беріп болсақ, келесі тапсырманы орындайық. Ақпараттарды анықтаңыздар. Ақпарат бар болса, немесе жоқ болса, белгілерді қойып шығыңыздар. Бірінші оқыңыздар, одан кейін бар немесе жоқ деп белгілеп шығыңыздар. Құрметті тыңдаушылар, бүгінгі сабақ қызық болды деген ойдамын. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.